Кешер қадыр телекөрермендер, Маңғыстау телеарнасын тікелей эфирінде көзбе-көз хабары. Бүгінгі біздің қозғайтын тақырымыз Ақтаудағы заңсыз үйлердің құрылысы жөнінде болмақ. Ал судьямыздың бүгінгі қонағы Бекнұр Бәлиұлы, қалалық сәулет және қала құрылысы бөлімінің басшысы. Қайырлы кеш, студиямызға қош келдіңіз. Тақырып Ақтаудағы заңсыз құрылыстар жөнінде болып жатыр. Осы жөнінде толығырақ айтып өтсеңіз, әңгімеміздің әлқисасын осыдан бастасақ. Өздеріңізге саламатсыздар ма? Кеш жарық, біріншіден. Өздеріңізге белгілі, қазір енді мына Ақтау қаласы біздің республика бойынша тұрғын үй жағынан үшінші орында келеді жатыр. Бұл Нұр-Сұлтан және Алматы қаласынан кейінгі. Жалпы алып өтетін болсақ, біздер 2019 жылы жалпы шаршы метр 589 мың шаршы метр тұрғын үй көлемін тапсырдық. 2020 жылы жоспарымызда 615 мың шаршы метр көлемін тапсыру жоспарланып отыр. Енді ол былай санмен келген кезде 2019 жылы жобамен 5700-6000 пәтердей қолданысқа берілді. Биылдың өзінде сол 6700 пәтердей қолданысқа беру жоспарланып отыр. Қазіргі таңда қала дейтін өте қарқынды дамып келе жатыр. Соңғы мына 5 жылдың ішінде 8 жаңа шағын ауданымыз ашылды. Оларына 17 дейміз, 31, 32 шағын аудандар. Және оған қарамастан қазір 10 шағын аудан бізде қатарынан игеріліп келе жатыр. Қаланың 16 шағын аудан, 17, 18, 19 дейміз, 20, 20-шы А, 34, 35 деген шағын аудандарымыз оған қарамастан қосымша игеріліп келе жатыр. Өте қарқынды. Жалпы қазір қала бойынша біздерде дейтін қазіргі таңда 60-тан аса құрылыс жүргізіліп жатыр, тұрғын үйлер. Оның 60-ы да жеке компаниялардың есебінен. Олардың 15-і әлбетте заңсыз деп біз жақында ғана бейне материал дайындаған болатынбыз. 60-тан астам үй салынып жатыр, оның 15-і заңсыз. Қай жағынан заңсыз? Енді ондай мәселе бар. Бізде 15-і заңсыз болғанда тиісті рұқсат құжаттарын рәсімдегенмеген деп айтамыз. Яғни бізде Қазақстан Республикасының сәулет және қала құрылысы туралы заңнамасына сәйкес құрылыс жұмыстарын бастамас үшін әрбір мердігер немесе заңды жеке тұлға ол дейтін тиісті нормасы бар. Яғни ол дейтін сәулет жоспарлау тапсырмасын алу керек, сосын сол құрылысқа қатысты жұмыс жобасын жасау керек. Ол жұмыс жобасының барлық нормаларға, құрылыс нормаларына сәйкестігі жасалғандығы туралы сараптамадан өткізілу керек. Сараптамадан өткізілгеннен кейін мына мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы дейміз, соған хабарлама береді. Яғни мен осы құрылысты осындай жерден бастайын деп жатырмын деп. Сондай процедураларды сақтамай бастап кеткен 15 құрылыс компаниясы бар қазір ол бойынша. Ол бойынша да осыған дейін де Ақтау қалалық сәулет және қала құрылыс бөлімімен жүргізген мониторинг есебінде анықтаған болатынбыз. Оған тиісті шаралар алу үшін үнемі біздер мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау және жерді бақылау басқармасына біздер хаттар жолдап отырамыз мониторинг нәтижесі бойынша. Әрине қазір мына мемлекет басшымыздың Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың 2019 жылғы желтоқсандағы шағын кәсіпкерлер мен субъектілерді тексерулерді тоқтатуға байланысты кейбір өтініштеріміз әрине тексеруден кәсіпкерлік мақсатта болғаннан кейін тексерілмей қалып жатады. Бірақ енді тексерілмей қалып жатады деп айтып жатырса, бірақ бұл жерде талай адамның ақшасы жатыр. Иә, мысалы үй әлі салынбаған жерге, мысалы үй құрылысы басталмаса да біздің көп азаматтарымыз, Ақтау қаласының тұрғындары болсын, облыстың тұрғындары болсын, олар сол компанияға ақша салып қояды. Міне мәселе қайда жатыр. Содан кейін олар жүреді жаңағы мердігер компаниядан не үйін алмайды, не ақшасын алмайды. Ондай бізде Ақтауда да құрылыс компаниялар бар, тұрғын үй кешендері де бар. Солар туралы толығырақ айтасыз ба? Не істейді енді адамдар, қалай ақшасын алады? Иә, ондай мәселе шынымен де болды. Бізде 2019 жылдың өзінде мысалға 485 салымшының алданып қалған кездері де болды. Қаражаттарын салып, ол қаражаттың қайда кеткенін де білмей алған. Оны әкімдіктің қатысуымен ондай мәселелер шешілді. Оған дейін де бір балабақшаның орнынан тұрғын үй салам деп тұрғындардан жарнама жасап, қаражатын жинап, сол тұрғын үйде салынбай қалып, ол жерде де бір мәселелер болды. 80-дей салымшылық мәселесі шешілді. Енді қазіргі таңның өзінде де бізде қалада бар бір 2-3 нысанға қатысты мәселе бар. Бұл жерде айта кететін болсақ, ол дейтін мысалға кеше өзіңіз көргендей мына тастемір ЛТД мына қаланың 20-шы шағын ауданында салынып жатқан нысан,
Олда өлден құрылысты бастап кеткен, бастап кеткеніне байланысты біздер тиісті шараларын әкімшілік құқық бұзушылықты туралы кодекске сәйкес қолданылды. Сотқа талап арыз берілді. Алайда жер құжаттары толық болуына байланысты олар қанағаттан дұрыс қалдырды біздің өтініштеріміз. Қазіргі таңда енді мәселе бұл жөнінде негізі біздер халықта сенімшіліміз ғой. Жер таза жерге барамызда ақша саламыз, ол әртүрлі арзан баға болады, әртүрлі жарнамамен ол халықты өзіне қарай тартады да тартымды қылып көрсетеді. Жақсы, бұл сұраққа қазір оралатын боламыз, бізге хабарласқан алғашқы көрмеміз бар. Сұрағын тыңдай өтейік. Қайырлы кеш, сіз эфирдесіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Менің атым Марат. Мен мына қаланың архитекторы сұрақ қояйын деп. Жаңа айтып отырған компаниялардың осы қазір аттарын атап айта аласыңдар ма? Жаңа салатын үйлер және компаниялардың. Себебі заңсыз салат, сосын атымен сіздер сол жерді рәсімдеп бересіздер қайтадан. Басқа силовойды өзгертіп бересіздер. Бұларды өзбекпей бұрынғы несіне сол бұларды наказа кетуі болмай ма? Бір шаруасы қайта қайта қауіп алдай береміз. Иә. Жақсы, рахмет. Өте орынды сұрақ, иә, жаңа айтып отыр. Ол компаниялардың тізімін біздер алдағы уақытта жариялайтын боламыз. Біз әкімдіктің өзінің әлеуметтік желісі бар. Сол арқылы сосын алдағы уақытта осы әкімдіктің ішіне арнайы стенд жасатып, сол жерде рұқсат құжаттарын рәсімдеген компаниялар мен рұқсат құжаттарын рәсімдемеген компаниялардың тізімін сол жаққа ілетіндей боламыз. Бірақ енді әр уақытта да осы Ақтау қаласының әкімдігінен немесе мына сәулет және қала құрылыс бөлімінен осы қандай да бір жерден салынып жатқан құрылыс компанияға қатысты ақпаратты толықтай алуға болады. Енді қазір бізде жаңа нысаналы мақсаты деді, целевой назначениесі. Бізде мысалға 19-ші ашағын ауданда жақындағына проблема болды. Құрылысты жаңа нысаналы мақсатына сай емес, яғни коммерциялық бағытта пайдаланатын жерге тұрғын үй құрылысын бастап кету фактісі анықтап, оны қазір бүгінгі таңда сот процесі жүріп жатыр аталған шағын аудан бойынша. Олда да бірақ енді тиісті мына тұрғындардың қаражатын жинап алған жаңа компания. 60-қа жуық салымшысы бар. Ол салымшылардың өздері де сол әкімдікке келеді. Осы жердің бізге дейтін целевойын сол тұрғын үй қылып өзгертіп беріңіздер деп. Сосын енді қазір енді ол бойынша арнайы сот істе қаралуда. Мысалы, мердігер компания сізден жерді дүкен салам немесе жаңа балабақша салам деп алады рұқсатты. Бірақ ол келетті үй салады. Одан кейін жаңағы үлескерлер тартады. Үлескерлердің ақшасына сол үйді тұрғызады. Одан кейін үлескерлер сізге келіп жаңағы нысаналы мақсатын үй құрылысына өзгертіп беріңіздер десе, сіздер өзгерте аласыздар ма? Әлде оған тағы да соттың шешімі уақыт керек пе? Жоқ, бұл жерде қаланың арнайы даму жоспары бар. Біздерде екінің бірі қазір дейтін не дүкенге, не балабақшаға алып тұрғын үй бастап жатқан жоқ бұл жерде. Бізде қазір қала бойынша тек жалғыз ғана факт қазіргінің өзінде. Бұны былай қарау керек. Қазір мысалға біздер жаңа 15 құрылыстың заңсыз деп айтты сол. Оның барлығын заңсыз деп айтты. Ол рұқсат құжаттарын рәсімдемей бастап кеткен құрылыстар болып есептеледі. Яғни бұл жерде кез келген адам магазиннің әлде балабақшаның орнына тұрғын үй салып бастап жатырған жоқ бұл жерде қала бойынша. Сонда олардың жаңа құрылысындандары қалай заңсыз, қай жағынан заңсыз? Мен жаңа айтқан Қазақстан Республикасы сәулет және қала құрылыс туралы заңының 68-ші талабы бар. Сол салты талапта нақты жазылған барлығы. Яғни жұмыс жобасы болу керек, эскиздік жобасы болу керек, рұқсаты болу керек, жобасы дейтін тиісті сараптамадан өткізілу керек. Мысалы қабат саны бар, 5 этаж, 6 этаж, сосын сырты қандай болады, іші қандай болады дегендей. Сол проекттердің барлығы мақұлдану керек. Мақұлдану керек. Олар ондай проектті жаңағы бекітпей құрылысы бастап кеткен, солай ғой. Иә, тиісті рәсімдерін сақтамай бастап кеткен фактілер ол қазіргі таңда. Енді ал жақсы, жаңа 15-60-үйдің 15-і заңсыз дедік қой. Олардың барлығының да үлескерлері бар ғой, жаңа ақша салып отырған тұрғындар бар, азаматтар бар, солай емес пе? Мүмкін болуы мүмкін. Қазір біздер мониторинг жүргізіп жатырмыз әр тұрғын үй бойынша. Бірақ енді жаңадай әрине сатылу фактісі әлі де тоқтамайды. Мысалы біздің халқымызда жаңағы лада дейміз, тумба дейміз, крыша дейміз, сол жерде басталмаған тұрғын үйлердің фактілері көп. Ол бойынша біздер арнайы ол мекемелерге де хатта жолдап жатырық, тиісті рұқсаты болмаған компанияның жарнамалауыңыз,
жарнамалауыңызды сұраймыз деп. Және де бұл жарнаманың заңсыз екендігі бізде арнайы шара алатын мекеме бар. Бізде Маңғыстау облыстық сәулет және қала құрылыс басқармасы. Сол басқармаға осындай заңсыз жарнамаларды жолдаймыз. Соның салдарынан биылдың өзінде бізге 30 компанияға, мысалға, әкімшілік іс қозғалып, сотқа істері жолданып, айыппұл салынды. Бірақ соған қарамастан, әрине, жарнаманы кейде тоқтатпау фактілері көп қазір. Түсінікті. 19-ші шағын аудандағы тұрғын үй кешені құрылысы заңсыз деп айтқан едіңіз бір сөзіңізде, иә? Сол туралы нақты ақпарат бересіз бізге, көрермендеріміз үшін де, тұрғындар үшін де? Иә, жаңа жоғарыда атап өттім негізі. 19-ші шағын ауданы Самғау тұрғын үй кешені. Бұл жерде жаңағы айтқандай нысаналы мақсаты коммерциялық, яғни әкімшілік ғимарат салатын жерге тұрғын үй құрылысын бастап, өзіне жаңа салымшыларды жаңағы жарнамалап, ақшасын өздеріне тартып, сондай жұмыстар атқарылған. Ол бойынша қазір сот органдарына жүгіндік біздер, сотта ісі қаралуда. Нысаналы мақсатына сәйкес. Енді ол жаңағы салымшысымен кеше ғана әкімдікке келіп кетті, 60-тай салымшысы бар артында. Солар бізге нысаналы мақсатын тұрғын үй өзгертіп беріңдер дейді. Ал біздің әр шағын ауданның өзінің бекітілген жобасы бар. Егжей-тегжейлі жоспарлау жобасы. Сол жобада барлығы қаралған. Мына аймақ мысалға тұрғын үй салуға арналған аймақ. Ал мына аймақ бізді әкімшілік ғимараттар салуға арналған аймақ деген. Сол әкімшілік ғимарат салуға арналған аймақтан бізді тұрғын үй бастап кеткен. Ол бойынша біздер тиісті органдарға жібердік. Қазір ол мәселе қаралып жатыр алдағы уақытта. Соттың шешіміне сәйкес шаралар алынатын болады. Енді ол жерде соттың шешімі бұл жерде мәселені шешетін, иә? Ал тұрғындардың ақшасы қайтарылады ма, әлде үйдің құрылысын күтесіздер ме? Енді бұл жерде тұрғындардың ақшасын қайтарылатын, қайтарылмайтын біздер бұл әкімдік немесе басқа органдар қайтарып бермейді. Ол тұрғындар өзінің ақшасын екі жақты жасасқан келісім шарт бар ғой. Екі жақты жасасқан келісім шартқа сәйкес, азаматтық кодекске сәйкес бола сот органдарына жүгіну керек. Яғни өзінің заңды құқығын конституция бойынша қорғау керек. Барып дәлелдеу керек. Ақшасын қайтарып беру туралы. Ал ақшасын қайтарып бермеген жағдайда ішкі істер департаменті бар. Соларға тиісті арыз жазылу керек. Себебі жаңағы енді тиісті ол дейтін рұқсат берілмеген жерден, рұқсат бере қаражат жинауға рұқсат алмай, тұрғындардың қаражатын тартып отыр ол. Сол себепті тиісті органдарға арыздану керек шарасын алу бойынша. Мынандай құрылыс компаниялар бар, өкілдері бір үйді бірнеше азаматтарға сатқан. Ондай кезде қандай шара қолданылады? Енді ол да жаңағы айтқандай кешегі, мысалы, ол компания сізге де, маған да сатады, басқа адамға да сатады, ол әділдік емес қой былай қарағанда. Жоқ, иә, оны енді біздер әрбір сатылып жатырған сатылымды қадағалауға шынын айтқанда былай мүмкіндік жоқ біздерде. Кімдер қай жерде қандай келісім шарт жасасып жатқанға. Енді әрине өз тарапымыздан оны қадағалауға жұмыстанып жатырық. Бірақ дегенмен ондай фактілер бойынша қазір ол қылмыстық кодекске сәйкес ол реттелетін зат. Ол енді, яғни ол жерде алаяқтық факті бар. Алаяқтық. Енді бір пәтерді бірнеше адамға сатады деген ол дейтін былай айтқан барып тұрған былай алаяқтық. Онымен тиісті орган полиция департаменті айналысады. Оның артында дейтін шынын айтқанда енді қалай ол тұрғындар дейтін біраздан жинаған ақшасы, маңдай термен жинаған ақшасын апарып ол тектен тек біреуге сала салады, оны алады да екінші адамға сатады. Бұл дейтін барып тұрған алаяқтық іс. Сол себепті оған ішкі істер департаментімен ғана, полиция департаментінің ғана шарасы құзырында ол шаралу. Түсінікті. Мысалы, жаңағы тұрғындардың салынып жатқан үйлерге, мысалы, ол ауада тұрған үй әзірге, иә, әлсіз құрылыс бітпеген. Бірақ енді арзан баға деп халық соларға ақша салады ғой. Дегенмен де мүмкін халықты ақпараттандыру сіздің тараптарыңыздан аз шығар. Қалай ойлайсыздар? Тек әкімдіктің жаңағы ғимаратында баннер іліп қана қоймай, мысалы, білмеймін, тағы да қандай жолдармен ақпараттандыруға болады? Жақсы, қаланың тұрғындары жаңа әлеуметтік желіге кірер, ал ауылдағы ағайындар Ақтауда не болып жатқанын білмейді ғой мысалы. Иә, біздерде бір емес бірнеше видеороликтеріміз бар. Қазір ішкі саясат басқармасымен дайындалған осы үлескерлер бойынша. Ол видеороликтеріміз енді қазір біздер бақ өкілдеріне жібереміз. Бұйыртса, сосын қала бойынша енді қала тұрғындарына арнайы билбордтар жасақталып,
жаңа газеттер өзіміздің енді парақшамызда міндетті түрде апта сайын тіпті күн сайын дейік мына сатылым заңсыз рұқсат жоқ сатылым бойынша біздер жарнаманы өзіміз іліп отырық өзімізден яғни мына компанияның рұқсаты жоқ тұрғын үй алатын кезде толық құжаттан тексеріп алыңыздар деп сондай жарнама жүріп жатыр енді алдағы уақытта жаңа видеороликтерді көбейтіп мына жергілікті арналар арқылы халықты насихаттайтын боласыздар құлақтандырамыз бізге көрермендерімізден сұрақ келіп түсті оқу өтуге рұқсат етіңіз ақтауда жаңадан салынып жатқан көп қабатты тұрғын үйлердің әрбір төртіншісі заңсыз осындай келеңсіздіктерге қарамастан пәтерлерді жанталаса сатуға шығарып жатыр қандай шара қолданасыздар тұрақты көрермен Айбек Қалниязов деп аты жөнін жазған екен енді жаңа айтылдық қой айтып өттік қой бұл қазақстан республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 320 бабы бар 320 бабында көрсетілген сол жерде заңсыз яғни үлесті қатысуына рұқсат алмай үлескерлердің ақшасын тарту деген сол бап бойынша қазіргі таңға дейін маңғыстау облыстық сәулет және қала құрылыс басқармасымен 30-дан аса компанияға айыппұл салынды қазір хаттамалар толтырылып дәлелді айыппұлдар салынады олар құрылысын тоқтатты ма одан кейін яғни сатуды тоқтату керек сатуды құрылысқа рұқсат деген бөлек яғни құрылыс жұмыстарын жүргізуге компанияда рұқсаты бөлек болады ода ал сатылымға қатысты дегенде ол кезде рұқсат алмаған ол бойынша екеуі екі түрлі рұқсат біреу жаңағы тұрғын үйді сатуға үлестік қатысу туралы ал екінші құрылыс жұмыстарын бастауға рұқсат дейді бізде компаниялардың құрылыс жұмыстарын бастауға рұқсаттары бар да ал сатуға үлескерлердің қаражатын тартуға оның рұқсаты жоқ ол жергілікті әкімдіктен алу керек мысалы кейбір компаниялардың тұрғындар үйлеріне кіріп алып сатып алғаннан кейін бірақ құжаттары әлі күнге дейін дайын болмағандар бар мысалы оған не айтасыз ала алмай жүр мысалы сол 17-ші шағын ауданда қай тұрғын үй кешені екенін айтпай ақ қояйын мен де бір материал дайындаған болатын кіріп алған бір екі жыл болған тұрғындарына а бірақ құжаттар әлі дайын емес жеке компания мен тұрғынның арасындағы келісім қандай болғанын біздер де біле бермейміз ғой біздерге қатысты мысалға әр тұрғын үй аяқталғаннан кейін мына мемлекеттік қабылдау дейміз вот в эксплуатацию қабылдау жүргізілу керек қабылдауда мысалға техникалық қадағалаушысы қояды сол құрылысты салған сол нысанды салған мердігер компания қояды сосын сол құрылыстың жобасын жасақтаған жобалаушы компания қояды сосын мен заказчик дейміз мына тапсырыс берушінің сол жердің иесі или құрылыс нысанының иесін өзі қол қояды өздері қояды да қойғаннан кейін заңға сәйкес бізге тек тіркеуге жібереді біздер сол үй біткендігі туралы тіркеп аламыз да ары қарай оның құжатын тұрғындарға бермеу ондай енді өкінішке орай біздің қадағалауымызда жоқ ондайлар ол қандай себеппен бермей отырғандары ол енді екі жақты келісім қандай болғанына қарау керек сонда сіздер ешқандай көмек көрсете алмайсыздар тұрғындарға егер үйдің құжаттары дайын болмаса енді бізге дейтін әрбір тұрғын үй біткеннен кейін біттік деп келеді сол біткен тұрғын үй болған соң ол міндетті түрде тұрғынға енді құжатын беру керек міндетті түрде техникалық паспорты бар мысалға барлығын беру керек міндетті беруге түсінікті жақсы мониторинг жұмыстарын қаншалықты жиі жүргізесіздер енді қазір мониторинг дейтін енді қала дейтін ондай үлкен емес әрине мониторинг бізде үнемі жүріп отырады құрылысқа қатысты яғни ол тұрғын үйден бөлек те коммерциялық нысандарға қатысты мониторингтер жүргізіліп отырады біздерде үнемі жүргізіліп отырады мониторингтер бізде өзіміздің бөлімнің бекітілген ережесіне сәйкес міндетті түрде мониторинг жіберіліп мониторинг барысында тиісті рұқсат құжаттары жоқ екені анықталса яғни сәулет жоспарлау тапсырмасы ол нысанның нобайлық жобасы және мына құрылысқа қатысты рұқсатнама құжаттары толып болмаса яғни онда тиісті органдарға тексеру жұмыстарын жүргізуге жолданады ол мысалы кейбір елдерде заңсыз салынған үйлерді енді сол елдердің заңы бойынша бұзуға рұқсат берілген екен шетелдерде мәселен біздерде қалай мысалы заңсыз жаңа айтып жатырмыз ғой құрылыстары жүріп жатыр енді ол үйлерді бұзуға мүмкіндік жоқ шығар бірақ дегенмен де
қандай шаралар қолдану мүмкін? Жоқ, ол неге бұзуға мүмкіндік бізде де бар. Ол әрине бұзу, ол дейтін әр уақытта тектен тек барып, мына құрылыстың рұқсаты жоқ деп бұзып тастай алмаймыз. Сіздердің тараптарыңыздан олай жасауға болмайды. Олай жасай алмаймыз. Әр уақытта біз заңы бар мемлекетпіз ғой. Бізде әрине ол дейтін оның рұқсаты жоқ екенін біздер дәлелдеуіміз керек заңға сәйкес. Сотқа берілу керек талап арыз. Соттың шешіміне сәйкес ол құрылыс заңсыз деп танылса, соттың шешімінде көрсетіледі. Яғни бұл құрылыс заңсыз, адам өміріне қауіпі бар, ары қарай бұл құрылысын жүруге болмайды деген. Нақты соттың шешімі керек, сот шешіміне сәйкес біз ары қарай орындаймыз. Яғни біздер орындаймыз, жергілікті атқарушы органдар, немесе сот орындаушылар орындайды. Ондай бізде болды, коммерциялық нысандарға қатысты рұқсат құжаттарын бастамай, құрылысты бастап кеткен бірнеше коммерциялық нысандар бар, аялдамалар болды, оларды бұздық біз соттың шешіміне сәйкес. Енді түсінікті, біздің енді қаламыз күннен күнге, мана әңгіменің басында өзіңіз айтып өттіңіз, көркейіп келе жатыр, дамып келе жатыр, шағын аудандар көп, өте күн санап өсіп келе жатырған. Осы жаңа шағын аудандардың әлеуметтік мәселелеріне тоқталайықшы. Мысалы 17-ші, 18-ші, 16-ші шағын аудандардағы мектеп мәселесі. Қазір енді онлайн жүйесінде оқып жатыр ғой көп балалар, дегенмен де бірақ алда уақытта енді мектеп керек қой балаларға. Сондықтан жаңа шағын ауданның әлеуметтік жағдайы қалай болады? Бізде жаңағы айтып өттік қой, қазірдің өзінде 10 шағын аудан бой көтеріп келе жатыр. Енді тұрғын үй құрылысы үлгертпей жатыр, тез басталады, тез аяқталады, әлеуметтік мәселесі қапталында қосақтасып келе жатыр. Әрине бізде мысалы 16-ші шағын аудан дейміз, 16-ші шағын ауданның қазір тұрғындардан да сұрақтар көптеп түсуде. Мына ішкі инженерлік желілері, мына жолдары, ол бойынша біздер арнайы жұмыс жобасы жасақталып жатыр. Ішкі инженерлік желілерінің жолының, тоғының, суының, газының. Оның құрылысы жобасы жылдың аяғына дейін бітіп, келесі жылы бастауға жоспарымыз бар. Сонымен қатар оның қасынан мектептің құрылысының жобасы жасақталып болды, жылдың аяғына дейін сараптамадан шығады, оны да келесі жылы бастауға жоспарымыз бар. Яғни біздің әрбір шағын ауданда әлеуметтік нысандармен қамтамасыз етілген. Енді ол мемлекеттің қаражаты болғаннан кейін оңай емес, алып тек тікелей бастап кете бермейді. Жаңа айтқан өзінің әрбір сатысы бар, жерінен бастап құрылыс құжатына жобасы жасақталу керек. Бір жобаның өзі кем дегенде жарты жыл мен бір жылдың аралығында алады. Сондай жобаларын жасаптап, одан кейін ол мемлекеттен, бюджеттен, яғни қаражат сұрау керек, сондай да мәселелер бар бізде. Яғни барлық шағын аудандарда біздер балабақшасымен де мектебімен де қамтылған. Түсінікті. Абаттандыру мәселесі қаланы. Абаттандыруда үлкен сұрақ бізде. Енді негізінен біздер мына қаламыз енді республикада теңіз жағадағы бірден бір жалғыз қаламыз ғой, жалғыз астанамыз осы теңіз қаладағы, теңіз жағасындағы. Енді біздің негізгі бақытымыз әуел бастан осы теңіз жағалауы болды. Өзіңіз білесіздер, мына 15-ші шағын аудандағы самалдан бастап қандай қылып көркейтіп, ары қарай үлкен қылып абаттандырдық. Содан мына 9-ші шағын ауданға дейін барлық мүмкіндік бар, қазір қала халқына жаяу серуендеуге, яғни спортпен айналысуға толық мүмкіндік бар. Мысалға 15-ші шағын ауданнан бастап 14, 9-ші шағын аудан, 9-ші шағын аудан, одан кейін ары қарай жалғастырып мына Каспен Ривьера дейтін қонақ үйінен 4-ші шағын ауданмен жартас соқпағымен Скальный тропа дейміз жартас соқпағын салдық. Мысалы соның барлығы қаланың абаттандыру жұмыстары шамамен где-то 6,5 шақырымдай жұмыстар жасалды осы күнге дейін. Енді алдағы уақытта сонда 1-ші шағын аудандағына яхт груп бриз дейміз ғой, содан ары қарай мына солдатский пляж дейміз, соған дейін тағы да жобамыз жасақталып жатыр, біз абаттандыру, яғни ары қарай сол приморский жаққа қарай сол жобаны жалғастырамыз бұйыртса. Түсінікті. Біздің көрермемізден сұрақ келіп түсті, енді бұл сіз қалаға жауап беретіндіктен оқымады деп айтпасын көрермендеріміз, оқу дейін мүмкіндік болса жауап берерсіз. Сәлеметсіздер ме, мен Қоштаев Орақ бастаған мұнайлы ауданында жүргізіп жатқан тұрғын үйге ақша салып едім, енді ол үй салынбай тоқтап тұр, мен салған ақшамды қалай аламын, рахмет дейді. Иә, жаңағы айтқан енді ол жерде ол азамат тек қана мұнайлы ауданында ма, әлде қалада да салып бастады ма? Енді жаңа біліп отыр, енді әр жерден нысан салған болу керек.
Енді оған жаңа құзырлы орындарға міндет түрде шағымын түсіру керек. Ол жаңа екі жақты жасасқан келісім шарты бар. Төленген ақшасын дәлелдейтін жаңағы төлемдер жүргізген квитанциялар дейміз, соның көшірмелерімен ол ішкі істер департаментіне барып, полиция департаментіне тікелей шағым түсіру керек. Міндет түрде. Түсінікті. Тек қана шағым түсіру арқылы. Иә, иә. Былай мердігер, жаңа мердігердің өзіне барып, ақша сұраудың енді бұл жерде қайдан білген қажеттілігі? Енді бұның аржағында үлкен бір алаяқтық не бар деп ойлаймыз, енді білмейміз. Енді ол мүмкін ары қарай өзінің қаражатын қайтып алғысы келсе, мысалы сот органдарына жүгінуге болады. Азаматтық кодекске сәйкес өзінің берген қаражатын талап ету керек қой, өз қаражаты ғой. Жақсы, мысалы жаңа өзіңіз айттыңыз, иә, самғау, тағау қартасы деген тұрғын үйлердің құрылыстары заңсыз деп, солай ма? Рұқсаты жоқ. Рұқсаты жоқ. Yeah, yeah. Сіз сол мердігер компаниялардың өздерінің жаңағы басшыларымен кездесесіздер ме? Сөйлесіп, үйді дұрыстап салу керек, немесе жаңағы үлескерлердің ақшасын қайтару керек деген сияқты, білмеймін енді. Диалогқа барасыздар ма, шақырып алып? Әрине, әрине. Жауап қандай болады сол кезде? Жауап әрине, барлығы да енді рұқсат құжаттарын тиісті заңға сәйкес рәсімдейміз дейді ғой. Ол айыппұлдарын төлейді, құрылыстарын тоқтатады. Ары қарай со заң талабы қандай, соны орындаймыз деп бастайды, орындап жатады. Бірақ жаңағы шағым айтушы халық көп. Халық көп. Енді халықты да түсінуге болады, бірақ енді алдағы уақыттарда да осындай құрылыстар көптен көп естіліп жатыр. Кеше де бір емес бірқатар мониторинг бүкіл бұқаралық ақпарат құралдарымен де шығып жатыр. Мысалға халыққа айтарымыз, енді қалай ғана өзінің маңдай терімен тапқан қаражатын жоқ жерге салып атады кейбіреулер, мысалға тіпті құр жерге. Құр жердің өзіне әлі құрылысы басталған жоқ. Ондайға мен білмеймін, енді ол апарып ол бір жерге тектен тек қарайған қаражатын сала қою дейтін де оңай емес қой негізі. Әрине оңай емес, енді тұрғындардың да жағы ойлағандары былай шығар. Дайын тұрған үйлердің бағасы мысалы да сауда нарығында әлдеқайда жаңағы салынбаған үйдің бағасына қарағанда қымбаттау болғаннан кейін салынбаған үйге әлдеқайда оңайырақ, тиімдірек деп ойлайтын шығар. Содан кейін барып олар салынбаған үйге ақшасын салып бастайды. Жоқ, енді ол білмеймін, өзіміздің бір заң қалай, заңмен жүру керек. Заңда ол жерде салынған үйге, салынбаған үйге ақша сал деген ол көзделмеген заңда. Заңда көзделген, яғни үлескерлердің қаражатын тартуға рұқсаты болу керек жаңағы компанияның. Сол кезде ғана ол компания жаңағы кісіден, азаматтан, азаматшадан қаражатын тарта алады. А басқа уақытта ол басқа жасалған келісім шарттар мен мәмілелер олар заңсыз болып табылады. Түсінікті. Мердігер компания енді үй саламын деп жаңағы жерді алды. Солай ғой, иә? Солай дейік. Енді ол үлескерлер ақша салмаса, ол жаңағы мердігер үй салмай ма сонда? Енді сол ғой. Логикалық жақтан егер ойлап қарасақ, мысалы мен ақша салмаймын, бірақ мен ол мердігерден үй алғым келіп отыр. Енді үйдің құрылысын бастамай ма өзінің ақшасына деген сияқты сұрақ туындайды да бұл жерде. Үлескерлердің ешқайсысы үй салмай дайын алғысы келіп отыр мысалы. Сонда елдің ақшасы болмаса қалай ол кісі үй тұрғызады? Енді сол ғой, айтатынымыз халыққа ақша салмаңыздар. Рұқсаты болу керек. Яғни ол рұқсат болу керек. Ол заңда қалай қарастырылған? Заңда мысалы тұрғын үйді сатуға үлестік қатысу туралы заңға сәйкес, яғни тұрғын үйдің бірінші қаңқасы көтерілу керек. Фундаменттен жоғары, мысалы 3 қабатты, 5 қабатты, 10 қабатты тұрғын үй болса, 10-шы қабатта дейін қаңқасы тұрғызылу керек. Яғни қаңқасы тұрғызылғаннан кейін барып, ол кісі сіздің немесе басқа бір азаматтың қаражатын үлестік қатысуға тартуға рұқсатын алады әкімдіктен келіп. Сол жағдайдан кейін ғана барып, қаражатты салу керек. Немесе екінші деңгейлі банктер дейміз, ол құрылыстың жаңа банк арқылы қаражаттандыру, финансирование. Сол банк арқылы қаражаттандырған кезде ғана барып, әкімдіктен барып үлестік қатысуға рұқсат алады. Сол рұқсат алғаннан кейін барып салуға болады ол қаражат. Яғни олардың қазір тұрғындардың қаражатын жинап алып, тұрғын үй құрылысын салу, ол дейтін қазір заңсыз әрекет қазіргі таңда. Ол заңмен көзделмеген еш жерде. Бекнұр Бәлиұлы, студиямызға келіп, сұрағымызға жауап бергеніңізге, халықты ақпараттандырғаныңызға көп рахмет. Алтындай уақытыңызды бөліп, сіздің де жұмысыңыз көп, десек те уақыт тауып келгеніңізге көп рахмет. Сәттілік тілеймін. Құрметті телекөрермендер, осымен көзбе көз хабар аяқталды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Әрқашан Маңғыстау телеарнасымен бірге болыңыздар.